Хабарымызды жалғастырамыз. Алматы облысында армия генералы Сағадат Тұрмағамбетовтің 100 жылдығына арналған 10-шы айбын 2024 халықаралық әскери-патриоттық жарыстар жиын өтті. Жарыс қортындысы бойынша облыс құрамасы 3-шы орынды еленді. Жүлдегерлерді жақындар темір жол вокзалынан күтіп алды. Жиынға Қазақстанның барлық өңірінен, сондай-ақ Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғызстан, Беларусь, Ресейден жиыны 44 команда 700-ден астам жасөспірім мен оқушы қатысты. Жарыс алаңында Айбын дарыны зияткерлік байқауы, Айбын жұлдызы шығармашылық байқауы өткізілді. Онда Абай облысының Абай қырандары командасы 3-ші орын алса, дарынды балаларға арналған Шоқан Уәлиханов атындағы Жасұлан арнайы ерлер мектеп-лицей-интернатының тәрбиеленушілерінен тұратын 2-ші команда жүлделі 2-ші орынды иеленді. Темірлан Төлеуғалиев жарысқа тыңғылықты дайындалған. Команда мүшелерінің патриоттық сайысқа асқан жауапкершілік танытуы жеңіс тұғырынан көрінуге мүмкіндік берді. Біздің арлан командамыз Айбын әскери патриоттық жиында 2-ші орынға ие болды. Бұл жиында Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғызстан және Әзербайжан командалары қатысты. Былтырғы жылы 2-ші орын алғанымен келесі жылға 1-ші орын алуға деген мақсатты қойып отырмыз. Біз жаздың басынан бері Шубинскқа барып дайындық жасадық. Түгел командамен сонда 15 күн дайындалып Айбынға аттандық. Жарыс жекелей және командалық құрамда өтті. Қатысушылар АК-74 қаруын бөлшектеп, пневматикалық мылтықтан атты. Қыздар 1000 метрге, ұлдар 3000 метрге жүгіріп, белтемірге тартылды. Әскери эстафета, арқан тартуда аса қызықты өтті. Жастардың шеберлігін шыңдап, ептілігін арттыратын Айбын әскери патриоттық жиынының өткізіліп келе жатқанына биыл 10 жыл. Жалғыз биыл халықаралық дәрежеде өтті 10-шы юбилейный Айбын Алматы қаласында Әли полигонында өтті. Ол халықаралық дәрежеде 6 мемлекеттің командалары қатысты бұл жарысқа. Жаңағы Россия, Белоруссия, Өзбекстан, Қырғызстан, Әзербайжан, Қазақстан командалары және 50-ден аса команда осы додаға атсалысты. Соның ішінде бүгінгі таңда Абай облысының намысын қорғап барған Абай қырандары командасы өзінің жақсы нәтижесімен оралып отыр. Алты мемлекеттің спортшылары қатысқан додада ең үздік жас сарбаз аталымын Абай облысынан Олжас Самархан иеленді. Олжас Абай қырандары әскери патриоттық командасының мүшесі және Шәкәрім атындағы лицей гимназияның түлегі. Ол Айбын жиынына 2-ші рет қатысып отыр. Қазіргі күні 10-шы халықаралық Айбын жастар жиынынан келіп осындай жүлделі орынмен оралғанымыз бар енді. Және де басты жетістігім ол 750 жас сарбаздың қатарынан топ жарып үздік жас сарбаз атану. Жалпы Айбын жарысына деген дайындық біз үшін өте ұзақ болды. Өйткені біз алдыңғы жылы 9-шы халықаралық Айбын жастар жиынында жалпы командалық есепте 4-ші орын иеленіп қалған болатынбыз. Біз барынша өзіміздің әлсіз тұстарымызды жөндеу арқылы көптеген жетістіктерді бағындыра білдік. Және де осы нақты бір жетістігіміз ол осы халықаралық Айбын жастар жиынында 3-ші орынымыз. Айта кетейік, әскери патриоттық жиын 16-22 маусым аралығында Алматы облысы Сағадат Нұрмағамбетов атындағы Құрлық әскери институтының Әли оқу орталығында өтті. Былтыр жалпы есепте Абай облысы 5-ші орында болса, биыл үздік үштіктің қатарынан көрінді. Сұлтан Жоламанов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.